Бізде өзі көбінесе жамағатпен оқыған жақсы. Елдің алдында жалғыз жүрсең оқымайсың. Шайтан азғырады, ана болады, телефон болады, әләлә өтіп кетеді. А жамағатпен жүрсең көппен, жамағаттың ішінде қалай отырасың? Қақырып түкіресің бе сен? Жындысың ба дейді. Бәрі бүйтіп күшті отырамыз ғой. Кісілердің ішінде, әйелдердің ішінде, әйелдері де еркектері де бүйтіп бір-біріне қарап, егер группа араласып кетсе, вообще бүйтіп бір-біріне бүйтіп қарап, бүйтіп. Сол жамағат сол тәрбиелейді. Сол үшін жамағат, салатул жамааты афдалу мин салатул фарди би 27 дәрәжә. Жамағатпен намаз, көпшілікпен бірге болып оқыған намаздың сауабы жалғыз оқығаннан 27 есе жоғары деп айтатын сол. Саламатсыз ба, қайтыс болған кездегі үйдегі айна қанша күн жабық болады дейді. Асығып жазған адам болса жазады. Нышанкүл апайымыз жазды. Тарихта үлкен ғұламалар болған. Сол кітап жазады екен да. Кітап жазған кезде сіз сияқты бөлмейді екен. Бір сөзді бір ортасына қоймайды екен да. Сіз өзі жазылады екен, оқи алмай қалады екен. Не жазған? Сол шәкірттеріне береді екен, шәкірттер сондай болады екен. Сіздікі де сондай болыпты. Асығып жазған адам анау ойын тастаса жазады, өстіп болады. Айнаның өлген адамға вообще қатысы жоқ. Айнаны ашып қоя беріңіз сразу. Төртінші кесареваға кірем дейді. Операция Алла жеңілдігін берсін. Ұйықташы, таң атпай отырсың ғой. Масық тартудың ережесі, масықтар мәсі болу керек, аяқты жуып кию керек, дәреттің үкімі кірген болу керек. Кафирун сүресін намазда оқу шарт па? Жоқ. Намаз оқымай, тек Құран, дұғаның мағынасын түсініп оқыған дұрыс деп ойламайсыз ба? Өтірік тақылар көбейіп кетті дейді. Енді оның өтірік па шын екенін біз тексермейміз ғой. Біз тексермейміз, сен тексермейсің, мен тексермейсің. Құранда бірінші сүре бар, Фатиха деген сүре. Сол Фатихада Мәлики яумиддин деген аят тұр. Сол қиямет күннің иесі дейді. Алла өз тауып алады. Кім қандай ниетпен оқыды, кім үшін оқыды, шын тақуа болды ма, өтірік тақуа болды ма? Біз сол күнге сенеміз. Сол күнге иман келтіргенбіз. Сол күнге сенбеген адам мұсылман болмайды жан. Сондықтан біз оны Аллаға табыстаймыз, бірақ оқығанды дұрыс деп есептейміз. Әйтпесе сен былай айтуға болады ғой, сен айтқандай, менің жүрегім таза, мен ешкімді алдамаймын деп жүрегі тазалықтымын деп айтамайды екен. Жүрегі таза адам мен тазамын деп айтқыздырмайды. Таза жүрек сөйлеткізбейді адамды. Таза жүрек басын игізеді. Жаман кімнің Мөңке бидің атамыздың жамандар жақсымын деп айғайлайды деген сөз бар. Мұса пайғамбардың тұсында жаңбыр жаумай қойған екен. Соны Алла тағала неге жаңбыр жаумай жатсын десе, 7 адамды алып шығып, ортаға өзің тұрып дұға қыл депті. Соны Мұса пайғамбар тұрып дұға қылып жатыр дейді, Құдайым жаңбыр бер, мына ел қиналып қалды десе, Алла айтыпты, анау 7 адамның ішінде бір жаман адам бар депті. Соны шығарып жіберді, сонда жаңбыр жауады депті. Соны қараса жақсы тұрыпты да Мұса айтады дейді, кім жақсы депті ғой орталарыңызда, кім жаман демепті, кім жақсы депті. Сөйтсе біреу айғыр сияқты ат шығыпты, мен жақсымын. Соны пошел вон депті, сен кет депті. Байқұс қоя алмай жатыр ғой, 25 ойлайым. Біреу күнә істеп жатса, шығарып жіберетін. Кетіңдер, сендікі қабыл емес деп. Ондай болмайды ғой. Алла өз шешеді, кімдікі қабыл, кімдікі қабыл емес. Ниетіне қарай, амалына қарай, сөзіне қарай, ісіне қарай Алла өз шешеді. Сондықтан бір өз таразламайық. Анау бір сөз бар ғой орысша, не суди и не будешь судим дейді. Яғни бәрібір судим боламыз, бірақ оның күнәсін көтермейсің да, мәселе сол. Иншалла тура жолға келер деп жақсы ой айтып қояйық. Дүние есігін ашып кірген күніңіз құтты болсын. Рахмет, Алла разы болсын. Қандай жақсы сөздеріңізге, дұғаларыңызға риза болып, мәдейлеп оқымай жатырмын. Мақтап жатсыздар, рахмет. Мақтауға лайық болмасам да мақтап жатсыздар. Алла разы болсын сіздерге. Алланың алдында мақталайық. Рахмет. Ел аман болсын, сіздер аман болыңыздар. Халқымыз аман болсын, жұртымыз аман болсын. Мынау енді кейін қосылғандар қазір оянып, кеше жаңа жыл күткендер қалай? Өттіңіздер ме барлықтарыңыз жаңа жылға? Ешкім қалып қалған жоқ па өткен 24-те? Ал енді 25-ке өткен болсаңыздар, тұрыңыздар. Бүгін жаңа жылдың жаңа күні, таң намазда бүгін өте көп адам болды мешітте. Сондықтан осылай жасаңыздар. Енді осы жылда бір ерекше жақсылық жасайын енді мен. Енді бір өзгерейін. 2 жыл болды анау бір Нұрлан имам дегенді тыңдап жүрмін. Қой енді өзгерейін. Арман ұстаз тыңдап жүрмін. Қой енді өзгерейін. Солардың айтқан өміріме кіргізейін деп жақсы өзгеріп, семьямызға жақсылық жасайық. Сонда өзгеріс, сонда нағыз оның жемісі берекелді болғаны болады.
Жаңа жасыңыз ереже байымаң бір. Рахмет Арайжан, рахмет қарындасым, Алла разы болсын. Аға, жолдасым ұзақ шақта жұмыс 5 жыл болды, келгенде неке қайта қиыла ма? Жоқ, қиылмайды. Неке келген сайын 5 жыл сайын қия берсе, молданың сіздің некеден басқа жұмысқа болмайды. Сәлік болмай қалдым, апта сайын кешігіп келе беретіндер, кешіге беретін болса, неке қия беретін болса, онда молданың сізден басқа жұмысы қалмай қалады. Тек қана неке қия беретін неке қимайды. 6 ай бола ма, 6 жыл бола ма, 60 жыл болса да неке қимайды қайтып. Жауап жазыңызшы. Мен бүгін ауыз бекітуге болатын білмедім, бірақ ауыз ашқан жоқпын әлі. Осы беттен бекіте берсем бола ма? Болады қарындасым, қабыл болсын. Ниет еттім, Алла риза үшін ереже пайын немесе қаза ұстауға дейсіз де, ұстай беріңіз, қабыл болсын. Түсті әруақтарды көру, дұға ету дәметкендігі деп түсініңіз. Анамды Меккеге апарсам бола ма? Мен қызымын дейді. Болады, апарыңыз. Кеше салют аттыңыз ба дейді. Жоқ жаным, салют арам ғой. Айттық қой, салютты жағдай жоқтарға берейік. Ана Нұрмұбарак қорын аударайық. Оқу университет салынып жатыр. Балаларыңызға банан алып беріңіздер. Жақсы болады салюттың ақшасын. Онлайн талақ айтуы бар ма дейді. Онлайн егер тікелей берілсе болады, түсіп кетеді, қаупі бар. 3 күн басына, 3 күн ортасына, 3 күн аяғына ұстаса бола ма ереже? Болады, қарындасым, болады. Жолдасым жасырын тоқал алыпты, қиналып жүрмін, кеңес беріңізші дейді. Жолдасыңызбен бірге тыңдауым керек. Қалай алды, бар ма, жоқ па, сіздің ахуалыңыз қалай, ол тоқалдың ахуалы қалай, сонда ғана былай деп айта салмайды. Өйткені ол жерде оның тағдыры бар, Алланың рұқсат бергендігі бар, сіздің көңіліңіз бар, еркектің істеген қылығы бар. Міне, барлығын бүйтіп жинап тұрып, соған қарай айтқан дұрыс болады. Қазір мысалы мен айтсам, оның шашын жұл қуып шық, кет, ажырасып кет деген сөз жүрмейді. Ортада бала бар, басқа. Сондықтан ситуацияны бүйтіп жалпы жинап тұрып, тыңдап тұрып, бәрі тыңдалып тұрып, мына жерде мынандай бар, бұны былай істесе былай болады, былай істесе былай болады, қорытындысын содан кейін ғана айта аламын. Әйтпесе, қазір сіздің ахуалыңыз өте қиын ахуалда тұр екенсіз. Енді осы ахуалдың шешімі бәрін бүйтіп жинап тұрып, содан кейін бірақ айту керек. Біреуді қарғаса, сол қарғаған адамға күнә жазыла ма? Жауап жазыңызшы. Әлбетте. Біреудің қарғыс өт жоқ болса ораза ұстауға бола. Мен ұстап жүргендерді көрдім. Салют атпадық, жаңа жыл келді дейді. Келеді. Сөзсіз келеді, гарантия. Қарыз оразамды ұстай берсем бола ма? Болады. Күйеуім екеуміз ажырасып 5 жылдан соң қайта қосылдық. Енді бізге неке қиюға болады ма? Болады. Сіздер ажырасып кеттіңіздер. Намаз оқығанда есіней беремін. Есінеп тұрып оқи бересіз. Ештеңе етпейді. Есінедім деп намаз тастап кетпе. Есінеген үшін намаз не стоит тастауға? Намаз жеңеді. Бастай беріңіз. Шайтанның алдағаны. 2 айлық қызым түн мен күнді ауыстырып алды. Не істеуге болады? Таза ауаға алып шығыңыз баланы. Қайырлы түн, балаңызға жаңа жыл, баршаңызға жаңа жыл ереже құтты болсын. Әмин. Ережеп, бүгін оразам ұстамадым, ертең ұстауға бола ма? Болады. Неке қимадық мешітте, бірақ 6 жыл болды тұрып жатқанымызға қидасаңыз, айгүл қарындасым, молдан үйге шақырыңыз. Жаңа жылды сылтауратып молда келсеңіз, молдаға подарка бересіз, ана коробкалар бер шығарып. Бірақ ана коробкасын берсең алмайды, коробкасын шығарып, компеттерін салып, ұстатып, сонымен бәрін тамағын беріп, енді походу некемізді қия сал дейсің, сол молда походу некеңізді қиып бере салады. Бір оқпен 2 қоянды алған боласыз. 5 уақыт намаз бастаған едім. Парыз намаздарда қосымша сүре оқылатын білдім. Алдында оқыған едім. Бүгін ауыз бекіттім, ниет еттім, ана болғым келеді 8-ші жыл дейді. Иншалла. Алла нәсіп етсін, айналайын. Аяука Алла нәсіп етсін, иншалла болады. Асықпаңыз, Алла Тағаладан амал қылыңыз. Истиғфар көбірек айтыңыз. Астағфирулла деп айтыңыз. Содан аккаунттағы анау ашық-шашық суретін бәрін алып таста. Содан кейін алтыным Алладан сұрауды ұмытпа. Я кәфи, Алла кифаеті жеткілуші. Алла Тағала жеткілуші деп соны өзің айт. Я кәфи, соны я самат деп айта бер. Содан кейін 5 уақыт намазыңа бекем бол, иншалла. Сол Құдай қосқан жолдасың ерің көп қызметін жасасаң, иншалла бәрі жақсы болады.
Меккеге әйел адамға жалғыз баруға бола ма, жалғыз баруға болмайды. Асылда сүннет керек пе? Жоқ, ондай сүннет деген жоқ. Мұстахаб деген бар, оның өзі таласты дүние. Таң намазын оқып жүрген едім, ай күнім жақындағанда оқи алмай жүрмін. Отырып оқи бер. Балам сізге апарсам Маңғыстаудан, балам 4 жаста дейді. Маңғыстаудан бері қарай келген, мен Маңғыстауға барғанда әкеле салмайсыз ба?